Kurmetli studentler, ötkende takırımızda biz sizlerimin kirmengo pänining tüsünügün, onun jaňy başka da meselelerini karastırıyoruz. Bugün endi sizlerin ikinci takırımız kılmıştılıktın tüsünügü. Onun insanlar jäne onun damuu turalı meselelerde Kuday kalasa karastırayın dep oturmuz. Bunu endi josparyna keletin bolsak, kılmıştılık josparı birinci kılmıştılık insanları jäne onun damuu, ikinci kılmıştılık derecesinin kuramdas bölşekleri, üçüncü latentte kılmıştılar degen meseleler. Kılmıştık jäne onun belgilerinin tüsünügü kılmıştılıktın sandık sapalık körsötkiçlerine keletin bolsak, bul күрделі мәселе. Кылмыс дегеніміз бұл құқық бұзушылықтың бір түрі болып есептеледі. Кылмыс басқа құқық бұзушылықтардан, оның кылмыстық заңмен белгіленетіндігімен және оны жасағанда кылмыстық жауапкершіліктің болуымен ерекшеленеді. Кылмыс ұғымы Қазақстан Республикасы Кылмыстық кодексінің 9-шы бабында берілген. Осы кодексте жазалау қатерімен тиім салынған қоғамдық қауіпті әрекет кылмыс деп танылады. Кылмыстың төмендегідей белгілерін атап өтейік. Кылмыс әрқашан іс-қимыл болып табылады. Яғни, ол әрекетпен де, әрекетсіздікпен де жасалуы мүмкін. Яғни, әрекет те, әрекетсіздік те кылмыс болып табылады. Әрекет бұл кылмыс жасаудың белсенді саны болады. Әрекетсіздікте кінәлі адам өзі жасай алатын әрекетті және жасалуы тиіс әрекетті жасамайды. Адамның ойлау қызметі жазаланбайды, өйткені ол қоғамға қауіпті теріс қылық жасауға алып келмейді. Қылмыс бұл қоғамға қауіпті әрекет, яғни ол қылмыстық заңмен қорғалатын қоғамдық қатынастарға зиян келтіреді, немесе зиян келтіруге нақты қауіп төндіреді. Қазіргі таңда қоғамның экономикалық және саяси өміріндегі тұрақсыздық салдарынан кылмыстылық кәмелетке толмағандар арасында етек ала бастады. Жасы кәмелетке толмағандардың кылмыстылығына дұрыс әлеуметтік құқықтық баға беріп, дұрыс түсіну үшін ерекше криминологиялық проблема болып табылатын барлық кылмыстылықтың арнайы құрылымдық бөлігі ретінде қарастыру қажет. Жасы кәмелетке толмағандар кылмыстылығының негізгі көрсеткіштерін талдау барысында әйел және ер жынысындағы құқық бұзушы жасы кәмелетке толмаған топтарды атап көрсеткеніміз жөн. Олар 14-15 және 16-17 жастағылар болып келеді. Мысалы, соңғы жылдары Қазақстанда кәмелетке толмағандардың ересектермен бірлесіп жасаған қылмыстарының саны күрт өсуде, яғни 35%-ға дейін өсті. Көп жағдайда ішкі істер органдарының қызметкерлері кәмелетке толмағандардың қоғамға қауіпті іс-әрекеттерін тіркеуге формальды қарайды. Сақтандыру жұмысының тиімділігіне ықпал ететін екінші бір жағдай кәмелетке толмаған құқық бұзушылармен айналысатын мекемелер арасында тығыз байланыстың болмауы болып табылады. Ондағы қызметкерлердің білім тәжірибесінің жеткіліксіздігі жасөспірімнің әрекетіне тиісті баға бере алмауы мүмкін. Мысалы, төменде келтірілген Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының Құқықтық статистика комитетінің арнайы есебінің мәліметтері бойынша кәмелетке толмағандар арасында кейін кесе жасалған қылмыстар саны бұрынғыларға қарағанда өсе түсті. Осы жоғарыда айтылған мәселеге байланысты мән-жайлар қылмыстылық пен қылмыстық құқықты күрес саласындағы гуманизм, әділеттік қағидалармен тығыз байланысты. Сондықтан да қылмыс жасаған адамға қолданылатын қылмыстық сипаттағы шаралар мен тәсілдер кылмыстың сипаты мен қоғамға қауіптілік дәрежесіне, оның жасалу мән-жайына және жасаған адамның жеке басына сәйкес болуға тиіс. Статистикалық мәліметтерге байланысты, қазіргі таңда қыздар арасында қылмыстылықта, әйелдер арасында қылмыстылықта өсу үстінде. Осыдан 10 жыл бұрын қылмыскер қыздардың үлесі 1.5-2% құраса, ауылдар 98% құраған болса, қазіргі соңғы жылдарда көрсеткіштер бойынша жасөспірім арасында ұлдар бойынша 92.4%, ал қыздар арасында қылмыс 7.6% құрайтыны анықталып отыр. Бұл әрине өкінішті жағдай болып есептеледі. Сонымен
Қазіргі қоғамда әлеуметтік, экономикалық және саяси өзгерістердің әлі көлемді және жылдам процестері жүріп жатқан қазіргі уақытта әсіресе дүниетаным әлі толық қалыптаспаған құндылықтар жүйесі тұрақсыз жастар үшін қиын болып отыр. Қазіргі уақытта жасөспірімдерге жастарға деген көзқарас әсіресе құқық бұзушылықтың алдын алу оны туғызатын себептер мен şartlarda joyu turgusunda da öte küçültülü meseleler öte küçültülü tiyiz. Korta kereketine ait atınımız mekamiletke tolmağandar men jastar arasında kılmıslıktın kriminologiyalık aspektleri boyunca en aldımen oşak basında yani atananın terbiyesi sönümen qatar oğulardan qoğamda qoğup sereketleri tolıklay zanmen qamtılığı kerek. Sonumen birge oğulardan teris Kılıklar özlerine ziyan keltiretindigin tüsündürüp oğan köz yetkizimiz kerek. Endi hazır kezde mınandai meselende ayta ketuimiz kerek. Misal latentlik kılmıslık turalı. Latentlik kılmıslık degenimiz her türlü sebeptermen korgau organdarının nazarından tıs kalgan kılmıslardın jiyintigi bolup tabıladı. O latınşa latent sözden çıkkan yani o jasırın degende bildiredi. Мысалға теңізде қалқып жүрген мұзарттың су бетінде бізге көрініп жүрген бөлігінен су асты көрінбейтін бөлігі әлдеқайда көлемді болады. Криминологияда дәл осында Архимед ашқан физикалық заңдылыққа бағынбаса да қылмыстық мәселесі туралы осы бір заңдылықты мысал ретінде келтіруге. Өйткені қылмыстықтың көрінетін бөлігінен де жасырын бөлігі көлемді болып келеді. Қазіргі таңда өкінішке орай кейбір құқық қорғау органдарында осындай латент қылмыстықтар пайда болып отыр. Көптеген қылмыстарда тіркелмей жасырын түрде жауыз жүретін жағдайларда кездеседі. Бұл әрине мысалы мына көлеңкелі экономика дейміз осындай қылмыстарды тергеу барысында да басқа да және де ауыр қылмыстарды тергеу барысында да жиі кездеседі. Сондықтан сіздер болашақ құқық қорғау органдарының қызметкерлері ретінде болашақта осындай Latent kılmıslarımen küresip olarak yol bermeuge tiyisizdir. Hürmetli studentler, bugünkü leksiyamızda osumen ayaktaymız. Kelesi leksiyaga kezdeskenşe hoş sağ bolunuzdar.